Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Бүгін 13-ші қазан, апта күні бейсенбі. Қайырлы таң, қазақ елі. Бейсенбі берекелі күн болсын. Жаңа күн жарқын сәттерге толы болу үшін таңды жаттығымен бастау керек. Яйдын дұрыс айтасын, ендеше дәл қазір таңғы жаттығуға кезек берейік. Бізбен бірге жаттығыңыздар. Сәлем достар, сіздермен болатын мен Мақсат. Таңғы жаттығуды бастайық. Қалай жаттығуымыз, біз оң жақ аяққа сәл отырамыз және оң қолымен жоғары көтереміз. Осылай 12-15 рет қайталайсыздар. Әрине, деміңізді жоғарға көтеріңізде шығарасыз. Екі жаққа да сол әдістер жасайсыз. Келші тұғымыз 2 қолыңызды берге қоямыз, және алға қарай әр аяққа 10-10 қатанымен жасаймыз. Бұл жерде аяқ және бөксе мұлшынеттер жақсы жұмыс жасайды. Келші тұғыда аяқтарымызды кеңірек ашамыз. Және әр жаққа қарай отырып тұрыңыз. Осылай әр жаққа 10-12 рет жасайсыздар. Осымен таңғы жаттығу аяқталды. Сау болыңыздар. Кездескенше. 2017 жылы елімізде маңызды спорттық шара қысқы универсиада өтеді. Иә, осы орайда қилы спорттық нысандар салынды. Алматының төрінде өтетін шараға дайындық қалай жүргізілуде? Оны тілшілер айтып берсін. Дүниежүзілік универсиаданың салтанатты ашылуына 100 күн қалды. 2017 жылдың 29 қаңтарына белгіленген еліміздің абыройын асқақтату үшін қазір спортшылар дайындық кезеңдерінен өтіп жатыр. Қысқы универсиада 8 спорт кешенінде өтеді. Жақында арнайы аталмыш шараға арнап салынған 2 нысанның құрылыс жұмыстары аяқталды. Олар Халық аренасы және Алматы аренасы. Спорт кешенінің сыйымдылығы 120 мың адамды қамтиды. Блок Б туралы айтатын болсам, ол жерде мәнерлеп сырғанау жарысы ұйымдастырылатын болады. Сонымен қатар кешенде кёрлинг ойындарына арналған кіші арена бар. Сондай қараларында арнайы бассейні бар мини нысан орналасқан. Тағы осы универсиадаға арнап халық аренасы бой көтерді. Сыйымдылығы 3 мың адам. Ол жерде хоккей ойындары өткізіледі. Қазір барлық нысандар пайдалануға берілді, тіпті жақында Алматы арена кешенінде концерттік шоу бағдарлама ұйымдастырылды. Универсиада жарыстары жаңадан салынған мұз айдынында ғана емес. Шымбұлақ, Балуан Шолақ атындағы спорт сарайы, Медеу мұз айдыны, Табаған кешені, сонымен қатар Сұңқар халықаралық трамплин мен Алатау биатлон кешендерінде өткізілетін болады. Спорт додасына қатысушыларды сыйымдылығы 5000 орынды қамтитын арнайы тұрғын үй кешенінде орналастырады. Бірінші қыркүйектен бастап универсиада алауын ұстауға конкурс жарияладық. Эстафет алауы дәстүрлі түрде өтетін болады. Еліміздің бас қаласы Астанадан 25 қаңтар күні жағылып, Қазақстанның 16 қалаларын аралап шығуы тиіс. Одан кейін универсиаданың ашылу салтанаты барысында Алматы аренада жағылады. Ұйымдастыру жұмыстарының негізгі бөлігіне жоғары оқу орындарының студенттері еріктілер есебінде тартылмақ. Олармен жұмыс істеу үшін дүниежүзілік универсиада басқармасында бөлек департамент құрылған. Универсиаданы сәтті өткізіп шығу үшін біз 3000-нан астам еріктілерді тартуымыз керек. Олардың 2800-і жергілікті, яғни Алматы қаласының еріктілері болса, қалған 200 ерікті шет мемлекеттерінен халықаралық ерікті ретінде және Қазақстанның басқа өңірлерінен тартылады. Универсиаданың еріктісі атану үшін Алматы 2017.com сайтына кіріп, өтініш білдіруіңіз қажет. Немесе еріктілермен жұмыс істейтін департаментке барып тіркелуіңізге болады. Өтініш ағымдағы жылдың қараша айына дейін жалғасады. Одан кейін іріктеліп алынған еріктілер арнайы дайындықтан өтеді.
Ең бастысы еріктілердің ұйымдастырушылық қабілеттері жақсы болу керек. Екіншіден іріктеу барысында ағылшын тілін білуі тиіс. Тағы студенттердің оқу үлгерімі де ескеріледі. Үшіншіден белгілі бір деңгейдегі тәжірибесі болуы қажет. 28-ші дүниежүзілік универсиадаға 55 мемлекеттен 2000-ға жуық спортшылар келет деп күтілуде. Спорттың 12 түрінен бақ сынасатын болады. Кёрлинг, шорт-трек, фристайл және дәстүрлі қысқы ойындар, тау шаңғысы, ат шарысы сынды ойындар қамтылған. Алматы қаласында өтетін универсиадаға сырттан 30 000 туристің келуі жоспарланып отыр. Жантас Тұран, Ильхам Аюпов, Жаңа Күн. Славян халқында бейсенбі күні мәзірде міндетті түрде балықтан жасалған тағамдар өте көп болады. Я, оның рас. Жаңа күннің ас мәзірі бойынша. Қандай тағамды дайындаймыз? Енді Диана оны аспаздан сұрап білейік. Айгүл, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Я, бүгін қандай тағамды дайындаймыз? Бүгін жемістерден салат жасаймыз. Сізге көмектесуге болады ғой? Әрине. Ендеше кірісейік. Неден бастаймыз, Айгүл? Бізге бұның жемістер салатының құрамына алма, алмұрт, шабдалы, апельсин, және банан, қаймақ, қант, және де әсемдеу үшін тұсап керек. Жақсы. Барлығын майдалап турайтын сияқтымыз ғой, иә? Өте майда емес. Төрт бұрышты ғой. Төрт бұрышты ғой, тұраймыз. Айдынға алма, сізге банан. Атым адам басылғандықтан алма. Иә, банан. Бұны қалай тұра керек? Төрт бұрышты ғой, тұра береміз. Кейде үйге базардан толтырып, осындай банан, алма сатып аламыз ғой. Жеп-жеп шашағынан кейін үйде қалып кетеді. Yeah. Бұны тастамау үшін таңертен тұрып алып, майдалап турап, таңға ашасы болады. Әрине. Өте пайдалы, құнарлы, дәрумендерге бай. Бұл жалпы тағам дейміз ғой енді. Салат дейміз ғой. Бүгін жемшіліктен жасалған. Қанша минут дайындалады? Көп болса 5 минут. 5 минут, иә? Yeah. Туралы байланыс дейсіз ғой. Yeah. Кім жылдам турайды, әдеттегідей тез дайын болады. Әрине. Жақсы. Жалпы, алманы қолданып жатырмыз, Айгүл. Бананы қолданып жатырмыз, алмұрт, шабдалы деген сияқты. Басқа да жемшіліктерді қолдануға бола ма? Әрине болады. Жемістермен қоса жидектерді де, мысалы, құлпынайды, таңқурайды қосуға болады. Жақсы. Ол салат басқаша аталатын шығар енді, таңқурай құлпынайды. Жеміс жидектер болып, жидектер қосылады. Иә. Жалпы бұл салатты бір белгілі бір елдің тағамына деп ат қоюға бола ма? Жоқ, олай айтуға келмейді. Келмейтін шығар, себебі оны барлық ел жейді, барлық елде барлық жемістер бар, қол жетімді. Иә. Сол себепті олай айта алмаймыз. Енді алмұрт қалды ғой. Иә, алмұртты турасаңыз болды. Жақсы. Ал мынау қаймақты алыпсыз, оның орнына дүкендерде сатылатын йогурттарды қосса. Иә, әрине. Иә, болады. Одан кейін Айгүл, мысалы бұл жемістерден жасалған салатты біз таңертеңгілік асқа қолдансақ, кәдімгідей бір ағзаға пайда тигізер, пайдасы өте зор, иә? Онымен қоса жатар кезде де дәл осы салатты жасап жеуге болады, иә? Әрине болады. Өйткені? Өйткені ол дәрумендерге бай, және де асқазанға да жеңіл болады. Онымен қоса күні бойы жеген асты қорыту жүруге де мүмкіндік жасайды, менің ойымша. Әрине болады. Сіз болсаңыз, маған алманы берсеңіз. Алманы болған сол жеткілікті. Жеткілікті. Мінекейіңіз. Жақсы. Және де кешкі асты іш болғаннан кейін десерттеп жатамыз ғой. Иә. Жай тәтті нандарды жегеннен гөрі осы салатты жасаған өте ыңғайлы, пайдалы, иә? Иә, пайдалы. Біз Диана ханым біткенше, біз жемістерімізге қант қоса береміз. Ал қантты қанша мөлшерде қосу керек? Өзіңізге байланысты. Егер қантты қоспаса да болады, иә? Иә. Біз бұл жақта қаймақ алғандықтан қант қосып жатырмыз. Ал егер йогурт болса, онда қосуға қажет жоқ. Иә, қымбат көрермен осы назарларыңызды ұстаңыздар. Мінекей. Көз мөлшеріне қарай. Қаймақты да тиісінше көп қосуға болады, аз мөлшерде де қосуға болады. Әрине. Өзіңізге байланысты бәрі. Өзіңіздің таңдауыңызға байланысты. Үйде тұрған алма, алмұрттар ғой, біз өйстіп күнде турап жесек, ағзамыз дәрменге бай болар еді.
Енді бұны ыдысқа саламыз, е? Әсіресе бұл салаты спортпен шұғылданатын азаматтар мен азаматшалар үшін өте пайдалы ас сияқты менің ойымша. Иә, спортпен шұғылданса да, шұғылданбаса да күнделікті адамдардың бәріне пайдалы. Өте дейміз ғой, керек қой енді, е? Өте керекті балаларға да. Иә, одан кейін тосапта оны... Тосаптан кейін соңында ма? Иә, соңында саламыз. Ол әдемілік үшін. Оны әдемілік үшін. Да, әдемілік үшін. Тосап әдемілік үшін. Иә. Сен жай құйып өтсек болады ғой, тосапты? Құйып немесе, иә, қасықпен қоюға да болады. Жақсы, сол жеткілікті болар. Иә. Қалған өзіміз жейміз, Айдын екеуміз. Тосабымыз бізде қоюлы, сондықтан біз қасықпен оны үстіне қоя саламыз. Егер сұйықтау болса, әдемілеп тұрып, сән десеңіздер. Тосаптың орнына басқа да сироптарды салуға болады. Ал қымбат көрермендер, мінеке таңғы асымыз, яғни десертіміз дайын. Айгүл, сізге алғысымызды айтамыз. Ал сіздерге астарыңыз дәмді болсын деген тілегіміз бар. Жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын әрі жалғастырады. Назарларыңызда бейнематериал. Астарыңыз дәмді болсын. Үйдің көркі талғаммен таңдалған жиһаздар. Ал сол жиһаздарға үйлесімді перделінсе, қожайынның қаншалықты ұқыпты екенінен хабар береді. Ендеше ең кең әрі меймандар жиі отыратын қонақ бөлмесіне қандай сәнді перделер таңдасақ болады? Мәселен, классикалық түзу перделерді дәстүр жалғастырушы перделер деп атауға болады. Өйткені мұндай перде ешқашан да сәннен шыққан емес. Биыл да бәз-бая қалпында. Егер қонақ бөлме неоклассик, арт-деко, прованс, хай-тек стилінде болса қайтеміз? Классикалық қонақ үйлерге бұйыл қымбат көрінетін түрлі барқыт маталарды қолдануға болады. Сондай ақ жібек перделерді таңдасаңыз, ұтылмайсыз. Тафтаны да ұмытпағайсыз. Ол қонақ бөлмені көркейте түсері сөзсіз. Қатты барқытта жарап қалады. Ал шілтер шымылдыққа келетін болсақ, кестеленген барқыт жапсырылған түлдер сәнде. Ал егер қонақ бөлмеңізді прованс немесе хай-тек стилінде безендірсеңіз, оған қандай перде таңдауға болады? Бұған да мамандардың жауабы дайын. Прованс стилін көркем көрсету үшін мынандай әртүрлі ой өрнектер. Қондырылған леон матасы жарайды. Егер де қонақ бөлмеңізге мынандай перделерді ілсеңіз, үйіңіз жайлы көрінеді. Ал хай-тек стиліне ашық түсті перделерді таңдау керек. Бұл тұста ультра, таңқурайлы түстер жарап қалады. Тіпті мынандай пластика бұйымдарымен тігілген перделер бүгінгі күннің жаңалығы болып отыр. Сонымен қатар әртүрлі әшекей бұйымдар да қонақ бөлмесінің сәнін келтіреді. Сондай ақ Виталий перделерді жиһаздың түсқағазыңыздың түстеріне қарап таңдау керек дейді. Ал осы жылы әсіресе мынандай түстегі перделер сәнді екенін маман жасырмады. Қазіргі таңда алматылық тұрғындар тарапынан бұйыл сарғыш, шоколадты түстер, күлгін, көгілдір түсті перделер сұранысқа ие. Сұхбат барысында Виталий қонақ бөлмесіне басқа бөлмелердегі перделерге ұқсас таңдамаған жөн дейді. Перделерді жылына кем дегенде 4 рет жуып тұру керек дегенді айтады. Сондай ақ тюльді үтіктемеуге кеңес береді. Эстетикалық талғамыңызға сүйеніп немесе дизайнермен ақылдаса отырып пердені түрлендіріңіз дейді. Айша Төленді, Надир Салимов, Жаңа Күн. Қазіргі заманда гаджетсіз жүрген адамды сирек кездестіресіз. Иә, ал гаджеттің жаңа түрлері жыл сайын көбейіп барады. Заманауи гаджеттер мен олардың пайдасы жайлы блогер Ербол Серікбай айтып береді. Қайырлы таң, Ербол, қош келдіңіз. Қош көрдік. Жалпы қазір кезде қандай гаджеттер шығып жатыр? Қазіргі кезде ең танымал ол ұялы телефондар міндетті түрде. Қазір 2001-де ұялы телефон бар. Қазіргі кезде ең көп сұраныста ол ақылды мүмкіншіліктер, оның ақылды сағат дейді. Қолыңыздағы сағат, қолда сағат мысалы. Бұл жерде жүректің соғысы, қанша уақыт жүрдің, календар, смс, барлығыңыз ұялы телефон емес, сағаттың өзімен блютуз арқылы басқару арқылы қолдануға болады. Одан бөлек қазір кезде ең көп танымалдар олар ақылды үй дейді, яғни умный дом дейді. Умный дом, яғни сіз өзіңіздің кеңсеңізде жұмыста отырып, үйіңіздегі температураны, электрдің қалай қолданып отыр, қанша уақыт қолданды деген секілді алып отырып, тіпті өзіңіз офисіңізде отырып, үйіңізде бүкіл камерамен өзіңіз үйіңіздегі бала шағаларыңыз қалай ойнап отыр, соның бәрін бақылап отыруға болады. Біздің еліміз соған жетті ме екен қазір? Біздің елімізде ондай жоқ, бірақ қазіргі кезде жаңадан үйлер салынып жатыр. Олар біздегі ірі құрылыс компаниялары салып жатқан үйлерде осы технологияларды міндетті түрде қолданады. Мысалы қарапайым, мысалы сіз
үйіңізге кіретін кезде, мысалы, ақыл дейді ғой, корпоратның сіздің машинаңыздың жақындағаннан бастап, автомат түрде кезексіз күзетшісі өзі барады, өзі ашылып, өзі шалады. Көлікті сонда, я? Көліктегілер сонда, көліктер де бар? Бізде ақылды көліктер бар, Алматыда қазір бірнеше жүр. Ол көліктер жанармаймен емес, электротоғымен жүреді. Және ол жерде сіз автокөлікті басқармайық, автопилотқа қойсаңыз, көлік өзі автомат түрде қартаны алады, Google-дің картасымен. Сол бойынша маршрутты өзі А пунктен Б пунктіне қойып, сол уақытта өзі жүретін болады. Енді мынау заманауи гаджеттер деп жатырмыз ғой, олардың бәрін толыққанды игеретін боламыз. Бірақ алдағы уақытта тағы заманауи сәнге айналатын гаджеттер айта аламыз ба? Елімізге келеді. Мысалы, біз бала кезімізде Назад будущеден күні көретінбіз. Сол жерде скутерменен балдар ұшып жүретін тұғын. Қазір ол таңсық емес, қазіргі кезде гидроскутер деген бар. Яғни балдар екі дөңгелекпен өзі шығып алып, ешқандай басқарусыз аяқтың салмағымен басқарып, алға артқа жүреді. Оны күнделікті көшеде көріп жүрсіздер өздеріңізде. Ол сол еңі ватыр, алда уақытта ақылды өнімдер көпте қолданылатын болады. Ол тіпті қазір сіздің киіміңізге де орнатылатын болады. Сіздің киіміңіздің денеңіздің температурасы, сіз ауырып жатсыз ба, ауырып жатқан жоқсыз ба, сол секілді бәрі ақпараттар киімнің өзі жағасында киімнің анықтап беретін болады. Ол сіздің тіпті көбінесе ол өнімдер көбінесе инсультпен ауыратын адамдарға көп қолданылайын деп жатыр. Себебі қан қысымы кезінде автоматты түрде ол өзінің дәрігеріне ақпаратты түрде хабарлама жіберіп тұрады. Мына кісінің қан қысымы көтеріліп жатыр, бұған тез арада бір көмек көрсету керек деген секілді. Ербол, өзіңіз байқаған шығар, соңғы кездері барлығымыз ұялы телефон болсын, компьютер болсын, көп қолданып жүрміз. Қазіргі кезде ең басты проблема, ата-аналардың басты проблемасы ол бала шағаларының көзінің дұрыс көрмеуі. Көп жастар көпті ата-анасы мысалы ұйықтатып ұрысқаннан кейін олар көрпешені жамылып алады да астынан ұялы телефонмен қолданады. Ол техникалық қауіпсіздік жағынан дұрыс емес. Негізінен телефонды болмаса ноутбукты қолданған кезде міндетті түрде жарық телефоннан ноутбуктан емес ноутбукпен телефонға түсіп тұру керек. Сол кезде сіздің көзіңізге ол аса бір зақым келтірмейді. Енді қолданатын тәртіпті айтып беріңізші, қанша сағат, қандай уақытта? Мен өз басым мысалы ес білгелі мысалы мектеп кезінен бастап ұялы телефон компьютермен қол жұмыс істеп келе жатырмын. Кемінде күніне бір 8-10 сағат компьютердің алдына өтетін шығар. Бірақ түп айтпай көзімде плюс минус жоқ. Бірақ менің бір ескерген нәрсем ноутбукпенен көздің арасы 60 сантиметр болу керек. Әрбір жарты сағат сайын көзді демалдырып тұру керек, арасында бір шай ішпеңіз деген секілді. Сосын міндетті түрде жарық бөлме болсын. Ол жарық бізді кешке қолданады ғой. Электрдің жарығы ноутбуктың өзіне түсіп тұру керек. Ноутбуктың көбісі кино көреді, болмаса жұмыс жасайды, сол кезде сет өшіріп қояды, тек қана ноутбуктың алдынан жарық түсіп тұрады. Осының әсерінен минус плюс 2-3 болып кетті деген мәселе. Енді сіз үлкен азаматсыз ғой, кішкентай балақайларға көп отыруға болмайды. Ата-аналар қадағаласын бұл жерде. Ата-аналар міндетті түрде баласын қолдануға берсін, міндетті түрде 2 сағат қолдансын, бірақ бөлменің жап-жарық болуын қадағаласын міндетті түрде. Ербол, сізге рахмет. Бүгінгі кеңесіңізге алғысымызды айтамыз. Бүгінгі күніңізге тек сәттілік тілейміз. Үлкен рахмет, өте пайдалы кеңес болды. Есігі арқаның болашақтың бейнесі ау мөлдіреп атқан әр таңым шырайлы сендей шаһарды әлемнен қалай табармын көркемі сенсің күш бастар Сенсіз ашпа
Time Management бүгінгі таңда қолданысқа енген сөз тіркесі. Бұл уақытты үнемдеу, тиімді пайдалану тәртібі дегенді білдіреді. Қазір кеңсе қызметкерлері, басшылық қызметтегі азаматтар тіпті үйде отырған келіншектерге арналған Time Management тәртібі бар. Иә, осы орайда оқушы уақытын үнемдеу үшін не істеу керек? Жалпы оқушының Time Management-і қандай деген сауал туындайды. Диана, бұл сауалға біздің тілшілеріміз жауап іздеп көрді. Бейне материалды бірге тамашалайық. Уақыт адам баласына берілген өткінші бағалы зат. Кісінің кісілігі уақытты босқа өлтірмеуден басталмақ. Даналық жасқа байланысты емес. Елдің бәріне ортақ, бірақ күнтізбе бар. Тек оны әркім әртүрлі пайдаланады. Адамның өмірінде оның уақытын ұрлайтын пайдасыз нәрселер көп. Уақытты дұрыс пайдалана білмегендіктен де ісіміз өнбейді. Бүгін жасайтын істі кейінге шегеріп жататынымыз бар. Ал мектеп мұғалімдері уақытты тиімді пайдалануды қадағалайтын тайм менеджмент деген ұғымның барын айтады. Қазіргі таңда тайм менеджмент деген түсінікті көп адамдар түсіне білмейді. Қазір енді қарқынды бұл тақырып қозғалып жатыр. Себебі көп адамдардың өзін және жұмысқа, сабаққа көп уақыттарын үлгермей жатырмыз, жетпей жатыр деген көп сөздер естіп жатамыз. Ол себебі неде? Адамдар өзінің уақытын тиімді пайдалана алмайды. Тиімді пайдалана алмаған себептен ол көп нәрселеріне жасауға үлгере алмайды. Ертеңге қалдырады, аптаға қалдырады. Раушан Тұрсынова Назарбаев зияткерлік мектебінде биология пәнінен дәріс беретін ұстаз. Осы күнге дейін уақытын үнемдеп көрмепті. Кейбір маңызды істерді кейінге шегерумен келген, бірақ оның бәрі артта қалды. Бүгінде бикеш өз уақытын патшайымы, яғни ол әр минутты бағалап, жұмыстарын дер кезінде тындыруды әдетке айналдырған. Менде өзі шыны керек көп нәрсеге қолым тимей жататын, үлгере алмай жататын. Сол бір күні өзіме мақсат қойдым. Мен бұл жұмысты бүгін бітіруім керек, ертеңге қалдырмауым керек, бұған уақыт бөлуім керек. Әр жұмысыма, әр ісіме қойғаны уақытымды бөле бастадым. Раушан өзінің шәкірттеріне де осы қағиданы ұстануға көмектесіп жүр. Мәселен, осы мектептің 9-шы H сынып оқушылары мұғалімдерінің айтқанын екі етпей, уақыттарын тиімді пайдаланып жүргендерін айтады. Соның бірі Ерасыл Жатқанбаев. Оның таңы 7-де басталып, кешкі сағат 10-да ұйқыға кетумен аяқталады. Алайда ол осы уақыт аралығында таңғы, түскі, кешкі асын ішіп, сабаққа да қатысып, үй тапсырмаларын да орындап үлгеруі тиіс. Осы тұста бұл балаларды ешқашан қыдырмайды, киноға бармайды, далада серуендемейді, тіпті өзі қатарлы жастармен араласпайды ма деп қалатынымыз сөзсіз. Ол әр қалай, мысалы, 5:20-дан 7-ге дейін уақыт берілген кезде далада таза ауамен демалып, достарыммен кейбір кезде сөйлесемін. Ал сабақтан тыс түрлі үйірмелерге қатысып жүрген оқушылардың жағдайы қандай? Мен ойымша уақытты тиімді пайдалан дегеніміз ол бос уақытта адамға пайдасын тигізетіндей етіп пайдалану. Мысалға мен күнде сабақтардан кейін әртүрлі қосымшаларға барамын. Мысалы, француз тілі. Мен осы француз тілін 9-шы сыныптан бастап оқып жатырмын, және маған француз тілі ұнайды. Сонымен қатар мен саз әуен деген қосымша сабағы бар, ол жерде біз әртүрлі саз балшықтан құмыраларды жасауды үйренеміз. Мен артық уақытым жоқ, сондықтан мен компьютер ойнау, достармен қыдыру деген заттарға көп көңіл бөлмеймін. Алайда ойын баласы ойнай білу керек. Бұл сөзді мектеп ұстаздары да мақұлдайды. Бірақ бұл заманауи тілмен айтқанда тайм менеджмент ережелеріне сәйкес пе? Ол бәрі бүкіл тайм менеджмент осы сабақпен жұмысқа арналған деп айтуға болмайды. Ол демалысқа да тайм менеджмент болу керек. Өйткені бір-екі сағат және өзінің еркімен, өзінің жақсы көретін ісімен айналысуға да бөлу керек. Ол әрине өзінің жасалған алда қойған мақсатын орындағаннан кейін барып, сол жұмыстарды өзіне ұнаған ісімен айналысу керек. Оған да белгілі шеттен шығып кетпеу керек. Өмірге күнде келіп жатқан жоқпыз. Ойыңыздағы арманыңыз бен мақсатыңызға жету үшін уақытты тиімді пайдалануға дағдыланыңыз. Уақытты тиімді пайдалану дегеніңіз жақсылыққа ұмтылу. Өзі таңертеңгі ден бастап, кешке дейін немен айналысатын бәрін кесте түрінде сызып алса, бастапқы кезде. Одан кейін ол кесте сақта жұмыс істей алады деп ойлаймын. Өйткені ол белгілі әдетке айналып кетеді.
Адам уақытты сезінгенде ғана өзін өзі қадағылап отырады. Өзіне өзі бағыт белгілейді. Дүниедегі ең жаман дерт еріншектікті женеді. Өзін нағыз адам етіп тәрбиелеп шығады. Уақытты меңгере алмаған адам жетістікке жете алмайды. Уақыттың қадірін білу керек. Әрбір жылдың, айдың, аптаның, бір күннің, бір сағаттың, бір минуттың, тіпті бір секундтың өзіндік құны бар. Осыны түсіне біліңіздер. Айша Төленді, Надир Салимов, Жаңа Күн. Құрметті көрермен, бағдарламамызды әрі қарай әріптестерім жалғастырады. Ал біз сіздермен жарты сағаттан кейін қауышамыз. Хабар арнасы қосулы болсын.